Мұншақтан алқа ғана емес, тіпті әр түрлі сөмке де тоқуға болады. Ал дәл сол сөмкені тоқу үшін қанша мұншақ қажет есептеп көрдіңіз бе? Біздің кезекті жүз кеңес айдарында көлемі шағын түрлі жиындарға ұстауға ыңғайлы мұншақты бірге дайындайық. Қазір мен сіздерге осындай сумканың шағын дайындалу жолын көрсетем, бірақ мынандай жасыл түстерден көрсетем. Бірінші біздерге мынандай жилка керек. Бұл жилка осы жилкамен тоқу оңай болады. Содан кейін мынандай бізге обязательно қайшы керек болады. Одан кейін моншақтар. Мына осы моншақтармен мен қазір тоқылуының жолын көрсетемін. Ең алдымен біздер мына моншақты қазір бірінші мына жилканы осындай қылдырып кесіп аламыз. Өте ұзын қылмаймыз. Мына осы көлемде себебі біздерде тоқыған кезде жіп тез бітіп қала береді. Кішкене үлкендеу етіп алғандарыңыз жақсы. Қазір мен осыны бастап көрсетейін. Бірінші біз алдымен 4 моншақты аламыз осылай. Одан кейін мына жерге мына осылай 3 моншақты өткіземіз. Бір несіне Бір басына 3 моншақты өткіземіз, екінші басына 1 моншақты өткіземіз. Енді одан кейін 1 моншақ тұрған жердегі басын, мына жақта 3 моншақ тұрған басына өткіземіз. Сол кезде мына осылай кетеді. Қазір до конца барғанда, соңына дейін барғанда осындай моншақ шығады мына. Осын ары қарай тоқи береміз. Біз ең бірінші басын 4-ау деп аламыз. Енді келесісін біз уже 3-ау деп аламыз. Ұзындығы 12 сантиметр алынса, мынандай несі ені 8 сантиметр жарайды. Сол ұзындығы 12. Енді бір шағын кішкене бір үлкен кісілерге жаздық көйлектермен сондай киетін шағын мынандай сөмкелердің басы. Мына жақ себебі мына 12 деген ол ұзыннан бейтіп біздер екі бүктеледі. Екі бүктеледі. Негізі ірі моншақ өте өнімді және кішкене тез болады да. Себебі мына моншақ, мысалы мынау кішкентай моншақ. Бұлар көп уақыт талап етеді. Бұл моншақпен тоқса, бұл әрі кетсе бір 3 күнде сондай да бітеді. Себебі бұл өзі кішкентай болғандықтан өнбейді бұл. Бірақ кішкентай моншақпен тоқығанда әдемі көрінеді. Біздер мына 11 жолы тоқыдық. Мынаның барлығы 11 болды. Енді 12-ші жолын біздер былай қайырып, осылай былай бүйтіп тоқимыз. Оны қазір көрсетемін. Ол үшін жаңағыдай біздер 2 моншақты былай өткізіп аламыз мына жақ бетіне, оң жақ бетіне. Одан кейін біреуін өткіземіз. Жаңа біздер былай тіке жүру үшін мына моншақтан былай өткіздік. Лай өткіздік. Енді біздер керісінше, біздер мына жаққа қарай бұрылу керекпіз. Ол үшін мына тұрған екінші 2 моншақ тұрған басын мына жақ басына жібереміз. Міне. Сол кезде мына жақтан шығады міне. Осы жақтан осылай шығады. Енді біз ары қарай оны былай тоқуымыз керекпіз. Жаңа тоқыған моншақты сумкам. Яғни мына жер, мына жақ бөлігін мен бөлек тоқып алдым, мына жағын, осы бетін. Содан кейін мына жағында тоже бөлек тоқылады. Одан кейін мына жақ беті де тоже бөлек бір-біріне қосылып тоқылады. Мынаны да тоже бөлек тоқып алдым бір-бірімен. Мына жерде мынандай әшекей қойдым. Яғни бұл кішкентай қызға арналған болғандықтан, бір 3-4 жасар қызға арналған
жасал тоқылған моншақты сумка. Мен сол үшін әшекке қойдым. Е, мына жерге мен магнит жабыстырсаңыз да болады, жабыстырмасаңыз да болады. Мен магнит жабыстырдым. Сосын негізі бұл моншаққа жаңағы ана сумка дей, бағанағы мынандай цептарды қойса болады, бірақ та бұл цептан гөрі кішкентай қызға мына өзінің жаңағы моншақтың өзінен бау тоқыдым. Осылай шағын сумка шықты мына.